ақиқатында көктер мен жердің жаратылуында, түн мен күннің ауысуында, адам баласына пайдалы нәрселермен теңізде жүзетін кемеде және Алланың аспаннан жаңбыр жаудырып, жер өлгеннен кейін онымен жандандыруында, әрі онда әр түрлі жануарларды таратуында және желдердің алмасуында, көк пен жердің арасындағы бағынышты бұлтты басқаруында, әлбетте ақылын жұмыс істететін ұғынған адамдар үшін Алланың барлығы бірлігіне белгілер бар.